Ассалаумағалейкум, қадірлі ағайындар. Саламатсыздар ма? Global Trend компаниясының ханымдары мен мырзалары. Қосылып жатқандарыңызға қуаныштымын өте. Сіздермен мынау экран жүзінде болса да кездескеніме өте қуаныштымын. Қазақ айтады екен, сабақты ине сәтімен дейді. Бүгін мен үшін өте ерекше күн болып тұр. Оның себебі мынау бірінші мәрте Инстаграм деген нәрсеменен халықтың алдына бірінші шығып отырмын. Бұрын мұндай нәрсені білмейтін едік, енді заманның талабы шығар. Бұнда үйренуге тура келіп жатыр. Екінші бір қуанышты сәт айта кететін, бұл мынау бүгін 11 мамыр күні мынау халыққа деген үрей қорқыныш біткен болып тұр. Бұл да ел жұртқа үлкен қуаныш. Халық бір уфтеп демалып, соған көңіліміз толып отыр. Енді үшінші бір қуанышты сәт, бұл Global Trend компаниясына байланысты 2018 жылы мысалға осы май айында официально ашылса, былтыр 19 жылы осы мамыр айында осы уақытта 1 жылдығын тойлаған. Биыл сәт түскенде 2 жылдығын тойлаймыз дегенбіз, бірақ мен жағдайға байланысты болмай қалды. Қазақ айтады ғой, игіліктің ертегі жоқ деп. Құда қаласа, бұнда уақыт келер, бұнда компания түрлі тойлар. Мінекей осы үлкен қуаныштарыңызбен өзімді сіздерді құттықтап қояйын. Мынау қасиетті Рамазан айында ұстаған ниеттеріңіз, оразаларыңыз қабыл болсын. Алладан тілеген дұға ниеттеріңіз қабыл болсын. Дендеріңіз сау болсын. Отбасыларыңыз аман, сәттілік тілеймін бәріңізге. Енді мен прямой басталды. Өзімді қысқаша таныстырып кетейін. Менің аты жөнім Жұмабаев Нұрлан Қалжанұлы. Жасым 62-де, 6 баланың әкесімін, 13 немеренің атасымын. Туған жерім Қызылорда облысында жер бетіндегі ең әдемі ауыл бар, Сұлтөбе деген. Сол Сұлтөбеде туған азаматпын. Туған жерім 1 май Сұлтөбе, қолын бұлғап шақырыммен Түртөбе. Арқа еліне ешқандай да өкпем жоқ, дегенменен туған жерім бір төбе деп. Қазір туған жерден қашықта мынау қасиетті Ұлытау өңірінде 300-дің басын қосқан қасиет жерде Жезқазған қаласында тұрып жатырмыз. 90 жылғы дүрбелеңнің кезінде сол тірлік қуып осы жаққа келдік. Сонымен осы жақта тұрақтап жатырмыз. Қазір Жезқазған қаласында тұрамыз. Осы Global Trend компаниясында партнермін. Менеджер статусы. Енді менің бірінші шығуым эфирге кемшіліктер болып отса кешіріп қойыңыздар. Енді жалпы қысқаша бұл Global Trend компаниясына келу тарихымды қысқаша айтып кетейін. Бұл компанияға келу себеп болған менің ең кенже қарындасым Дүйсенкүл ханым, қазір осы компанияның күміс директоры. Сол қарындасым бір компанияға жұмысқа тұрды деді. Сосын енді бұл қандай жұмыс екен, не жұмыс, айлығы қандай, не нәрсе деп соны сұрап білейін деп офисінің пәлен жерде дегесін Жезқазған қаласында офисіне келіп, сосын қарындасымнан сұрадым, бұл не жұмыс, не компания бұл, айлығың қанша деп. Содан жаңа қарындасым таныстырды. Осындай компания Қазақстаннан шыққан, Қазақстанда өнім шығарады, кәремет. Енді жаңағы өнім туралы біраз ақпарат берді сол жерде. Содан кейін бұндан тағы да ақша табуға болады, неге деді. Сосын енді мен мынау сетевой маркетинг дегенді естиміз, бірақ естігенмен мен бұған хабарым жоқ адам едім. Сосын енді біз халық не айтады? Ойбай сетевой десек біреулер ұтылып қапты, ақшасын алмай қапты, өйтіпті де бүйтіпті деген әңгіме. Сосын бұл менің бұған вообще отношением негативный болатын. Соған қарындасымыз жаңағы круг қой
кәдімгі дөңгелектерді сызып мынау сіз мынау адам жазсаңыз осындай болады деп сол біраз нәрсені миыма құйып аяғында не болды, мен сол бальзам алып контрактқа отырдым. Мұның тағы бір бас себебі, мен 2 мәрте алдында больницаға жатып шыққанмын, ұйқы безі деген ауырады деп. Мен өзім врач емеспін, медицина жағынан хабарым жоқ адаммын, сондықтан ұйқы безің ауырады деп 2 мәрте жаттық. Сол 2-ші мәрте жатқанда главврачтың айтатыны ғой, көке, мынау өзіңізді күтпесеңіз, майлы тамақ жемеу керек, ананы ішпеу керек, мынаны жемеу керек, ішімдік дегенді вообще ішпеу керек, татып алмау керек, темекі дегенді тіпті қою керек, әйтпесе ракқа айналып кетесің деп сондай әңгіме айтқан. Сосын бәрі рак дегеннің аты жаман ғой, ішінен ойланып жүресің, бұл қалай болады екен түбі деп. Сосын жаңа қарындасымнан сұрағанда, осында көмектесе ме ұйқы безіне дегенде, ойбай көмектеседі деді. Онда көрейін осында. Бірінші себебім сол болса, екінші бір қызық қой адам деген. Қазақстандық өнім деген кезде мен қарындасым айтам ғой, 30 жылға жуық уақыттан бері біздің Қазақстанда шырпы шығаратын завод жоқ еді. Бұл қаяқтан аспаннан келе алған завод, қаяқтан аспаннан келе алған елде жоқ өнім деген бір ой пайда болды. Осыны көрейінші сынап дегендей бір енді пендешілік па, ол басқа бір ой ма білмеймін, әйтеуір сондай болды да, көрейін деп сонымен алдық. Сөйтіп бальзам ішу эпопеясы басталды. Басында өзім іштім, одан жолдасым ішті, сосын немерем ішті. Енді бұл жерде мен сабақтың тақырыбы басқа болғандықтан дегенде результатқа уақыт болып жатса соңына таман айтып кетермін. Өте керемет результаттар алдық өзіміздің отбасымыз, ошақ қасымыздан. Енді бүгінгі менің тақырыбым мынау желілік бизнеске жаңадан келген серіктестердің жіберетін қателіктер деген тақырып таңдадым. Сол тақырып өзіме жаныма жақын болды. Себебі бұрын сетевой маркетингте қазақша айтқанда майын ішкен кісілер бар ғой, 15 жыл, 20 жыл сетевой маркетингте жүрген. Оларға бәрі белгілі шығар. Біздер ондайды білмегендіктен кейін бізге әр нәрсеміз жаңалық, әр нәрсе бір кедергілер көп кездеседі екен. Сосын енді сол тәжірибемді айтсам, өзім енді қазіргі кезде бұл анализ жасаған кезде қандай қателік жібергендерін бірде біліне бастайды ғой. Соны айтсам, жаңадан келіп жатқан біз сияқты сетевойда бұрын хабары жоқ кісілерге көмегі тие ме деген ой еді. Сондықтан осы тақырыпты шамам келгенше жаңағы ашып көрсетсем бе деп отырмын. Енді бұның бәрі шын айтқанда өз басымда болған кемшіліктер, жіберген қателерім. Енді былайынша жазып қойдым, білгенімше өзім басымнан енді осы кезде ойласам, мынандай қателік жіберіппін деген нәрселерді. Менің бірінші жазған қателігім мынау презентацияға мән бермеу деген болды. Себебі компаниядан бальзам алдық, ішіп жатырмыз, қарындасымыз звонит етеді. Ол презентация болады. Қарағандыдан күміс директор келеді, мынаяқтан алтын директор келеді, мынаяқтан анау келе жатыр, мынаяқтан мынау келе жатыр дейді. Сосын айтамын, менің өзімнің ойым, енді ол кісілер күміс директор болса, компанияның ашылғанына 1 жыл болды, ашылған кезде бірден жазылған, сосын мүмкін сетевойда болған шығар, бұрын таныстары көп шығар, сонымен жазылып статус алған шығар. Мен бұрде түсіндіргенде бәрі тым қатыспайды емес, 1-2 мәрте қатыстық қой. Сол кезде өнім туралы біліп алған сияқты болдым енді. Ол медик болмағасын, оның қай жерге әсер ететінін білмегенмін. Менің білетінім, мысалға, бальзамды чайный ложкамен жарты ішіп, сосын су ішіп беру деген ол миыма сіңіп кеткен. Сосын маркетинг планды сызып үйге келгенде көресің, мына жерде мынша адам жазылса былай болады екен, былай болады екен, ондай вроде білетін сияқтымын. Сосын айтамын, олар келгенде маған не айтады деп. Міне менің басты қателігім осы болған екен. Оны осы кезде естіп жүрмін. Неге дейсіздер ғой? Оның себебі, мысалға, күміс директор болу үшін қаншама еңбек сіңіру, қола директор болу үшін де қаншама еңбек сіңіру керек екен. Өз басына келгенде біледі екенсің. Қаншама ол кісілер кедергілерден өтті, қаншама отказдар болды оларға, қаншама мүмкін біреулер күлген де шығар. Енді шын айтқанда сектаға кіріп кетті деген әңгімелерге дейін болады ғой.
сондай қиындықтардан өтіп осындай табысқа жеткен кісілердің тарихын білу, олардың қателіктері, мысалға мынандай болды, мынандай мына жерде осындай қылдым деген тәжірибесін бөлісу менде болмаған екен. Осы жерде мен үлкен қателік жіберіппін деп өзім енді ең бірінші қателікке соны қойдым. Сосын екінші тағы бір менің өрескел қателігім, ана шамалы шала-шарпы болса да біліп алдым ғой. Маркетинг планды жобасын білем, әйтеуір шатып-пұтып айтуға шамам келеді. Өнім туралы естіп алдым, ойбай. Менің енді миыма қонып кеткені, бұл барлық ауруға ем болатын дәрі деп қабылдадым, жасыратын жоқ басында. 700 ауруға көмектеседі екен деді. Оның ішінде менің білетіндерім, врачпен мағасы, мысалы инсульт, инфарктты білеміз. Қант диабетін, сахарный диабет деп жатады. Жүрек ауруы бар ма, сосын жаңағы псориаз дейді. Сондай енді күнделікті адамдарда көп кездесетін аллергия сияқты сондай ауруларды біліп алғансын, осылардың бәріне көмектеседі дегенсін. Міне екінші қателігім менің өнімді до конца білмеймін, оны зерттеген жоқпын. Маркетинг планды 100% майын тамызып онда айта алмаймын, бірақ анау білгенім менің көптеген ойменен бардым да жұртқа айта бастадым ғой. Міне ең екінші өрескел қателігім осы екен. Өзім өнімді толық білмей, маркетинг план толық білмей, сондай. Енді үшінші қателігім менің жіберген. Сосын енді ең бірінші адам кімге айтады? Ағайын туысын айтады, құда жекжатың айтасын, жолдас жарың айтасын. Сосын жаңа отказ ала бастадым ғой. Содан кейін қой бұлармен жүзбе сөйлескенде болмайды екен, мен телефонмен қатырып деп телефонды алып алло дейміз ғой кәдімгі. Алло, ассалаумағалейкум, алейкум салам, сосын жағдай сұрап дегендей. Сосын менің бір айтатын мәселем бар еді. Не мәселе дейді, бір компанияға кіріп едім, соған сені таныстырайын деп едім, осы офиске келсей дейсің. Ол офиске келе қоймайды ғой, шын айтқанда. Сосын біреулер келуде мүмкін, бірақ енді основной ол не нәрсе дейді ғой. Сосын сұрап тұр, сен өзің звонить етіп тұрсың, не істейсің? Барасында ойбай нана бальзам осындай. Каремат Global Trend компаниясы деген бізде Қазақстанда өнім ашылған, аурудың бәрін сылып алады екен деп телефонмен ақпарды бересің. Ол кісіде мүмкін сауатсыз кісі жоқ қой, біреулерден көршісінен, ағайыннан, туыстан, жолдас жарасынан мүмкін негатив естіген шығар. Ол адам сол күйі келмей кетеді. Міне екінші менің жіберген кетем. Осы болды деп өзім солай ойлаймын. Содан енді бұл неге мұндай болып жатыр? Тағы неге қателік кетіп жатыр деген ойда, мысалға мен осы кезде ойлап отырсам, сол кезде кездескен адамдарға неше түрлі сұрақ қояды ғой. Мен сұрақтарына жауап бере алмайды екенмін. Өйткені сұрағына жауап беретіндей менде білім, бұл сетевой маркетинг дегенде тәжірибе жоқ. Мен анау сызылған кругты білемін. 5 адам жазсаң, 5 адам жазса, ол 5 адам жазса деген миға кіріп кеткен. Менің основной білімім сол кезде сондай болған екен. Сонымен адамдардың сұрақтарына жауап бере алмайды екен, мысалға. Бұл үлкен қателік. Сосын жалпы өзің бірдеңеге сенімді болмасаң, өзің бәрін біліп тұрмасаң, бәрібір айтқан, сөйлесіп тұрған адамның сезіп тұрады ғой, адамның өтірік айтқанын, шын айтқанын. Өзің сенбей тұрған нәрсеңді анау сөйлесіп тұрған адам да сезеді ғой. Сосын саған сенбейді екен. Осындай енді менің сол мынау сетевой маркетингте осындай қателіктер кетіп жатты. Сосын тағы бір нәрсе айта кететін адамның. Бұл мынау сетевой маркетингті мамандық деп шын айтқанда мен ойлаған жоқпын. Бұл қосымша ақша табудың бір көзі ғой деп ойладым да, мен өзім жұмыс істеймін. Соның арасында мысалға мынаяқтан адамдар жазып қойсам, компаниядан ақша төлеп жатса, бұл жақсы нәрсе ғой дедім да, онша мән берген жоқпын. Осыны мамандық деп қабылдамау, мұны игерем деп ұмтылмау. Осы үлкен қателіктер болады екен, сетевой маркетинг жаңадан бастаған адамдарда. Сосын әйтеуір сіздерге көмек етемін, көпшілікке деп айтып жатқаным. Ал енді осындай кедергілер кез болдық. Отказ алып жатырмыз, телефонмен де жұмысым жүрмеді. Не болады? Сосын ойлайсың, бұл болмайды екен, бұл менікі емес екен. Екі қолды көтеріп тастап кетесің. Тастап кететін дейді жағдай көп енді. Осы кезде мен енді не істедім?
Мен бардым да стоп дедім. Жоқ, тоқтайын осы жерде. Мен қолымнан келмейді, болды. Бірақ әйтеуір бір жерім дұрыс емес екенін біліп жатырмын. Енді ізденуге тура келді бұл жерде. Ізденуге тура келді, өйткені біліміңді көтеруім керек. Сетевой деген не нәрсе? Соны әуелі анықтап алуым керек болды өзім үшін мысалға. Ол не нәрсе өзі сетевой деген. Сөйтіп сосын презентациядан қалмайтын болдым. Ыңғай келсе жұмыстан қолым босап сменге сәйкес келмесе қалмайтын болдым. Сонда бітіріп жатқан ештеңем жоқ, бірақ барып жұрт не айтады, жазып отырам, түртіп отырам, біліп отырам. Жаңа сахнасына шығып қол сермеп әңгіме айтатындай жағдайым жоқ, бірақ әйтеуір жұрт не айтады екен, керек нәрсесін ала берейін деген сол бір ұмтылыс болды да. Сосын екінші менің бұдан кетіп қалмауыма бір себеп болған. Жаңағы бальзам ішкенде результат алдық дедік қой. Сол оны соңына таман айтып кетемін. Үшінші бір мені тағы да қамшылаған нәрсе қол көтеріп кетіп қалмауға. Бұл енді қарайсың, презентацияға келесің. Бұл өзі былайынша қарап отырсаңыз, әйелдердің бизнесі сияқты болып көрінеді. Өзі кейде екі-ақ үш-ақ ер азамат боламыз, кейде бір өзім болып қалам. Әйелдер, қыз-келіншектер келіп жатады. Сосын ойлайсың ғой, мына қыз-келіншектер осылардың қолынан келген, неге мен ер азаматтың қолынан келмейді? Мен адамның қорымен сор емес едім ғой. Мен де бір азаматтың, қанша дегенмен азда болса ағайын туыстың арасында абыройымыз бар, сөйлейтін тіліміз бар, миымыз бар. Не болды деп сол намыста жібермеді. Сөйтіп осыменен білім алуға құштарлық пайда болады. Осы кезде қорқыныш деген бәле пайда болады. Жаңа жолың болмай жатқаннан кейін, отказ ала бергеннен кейін қорқыныш бұл енді ең үлкен нәрсе. Бұл жаңағы қалай деп айтсам болады, кемшілікте болуы мүмкін, адамның өзінің ішінде қорқыныш пайда болады. Бұл мысалға қорқыныштың түрлері көп қой дегенде, мысалға өзіңнің сетевой маркетингте жұмыс істеп, сонда партнер сетевой маркетингпен айналысып жүруіңді айтудан қорқу. Екінші, телефонмен звонить етіп, жұртпен сөйлесуден қорқу. Үшінші, мысалға, жалпы кездесуден қорқу деген қорқыныштар пайда болады екен. Сетевойды айтуға неге қорқасың? Мысалға, біз тәрбиеміз сондай ма, сәуеде дауын кезінде өмір сүргенсің ба, жұрттың алды ма, артты ма, алдында шықсаң көз тиеді, артында қалсаң сөз тиеді, ортасында жүр дегендей тәрбиеленген адамдарымыз ғой. Сондықтан да мына жұрт не дейді? Анаған айтсам ол не дейді? Мынаған айтсам мынау не дейді? Не ойлайды екен дегендей, соны бір кейде қорқыныш тұрады. Сосын жаңағы енді бәрібір әр адамның өзінің ясы болады ғой. Мен кезінде мен кімсің, Нұрлан едім. Мына жерде енді немен айналысып кеткен деп айтама жұрт дегендей бір өзіңнің көкірегіңді жоғары ұстауыма сондай сезімдер шығар. Енді оны тілім жетіп айта алмай отырмын. Менің өз басымда сондай да ойлар болған рас. Осыны жеңу керек біріншіден. Бұны жеңбей ештеңе болмайтынына менің көзім жетті. Екінші, мынау телефонмен сөйлесуден қорқу деген қорқыныш, бұл енді үлкен қорқыныш. Телефонды аласың. Мен бұл телефонмен сөйлесудің техникасы болатынын осы жақында Дүйсенкүл ханым сабақ өткізді осы прямой эфирден. Сонда білдім. Телефонмен сөйлесудің өзінің техникасы болатынын біз білмейді екенбіз. Бұның бәрі тәжірибе екен. Себебі, мысалға маған сол Дүйсенкүлдің ханымның бір несі ұнады. Телефонмен сөйлескенде мынандай сұрақ көңіліңізде кездескен шығар. Бұл не сетевой ма? Деген сұрақ болады ғой. Сіз звонить етіп жатсыз, бұл не сетевой емес па дейді. Енді сетевой емес деп айтайын десең, сетевой. Мысалы, офиске шақырғанда келгенде де ертең есейді. Ал айтпайын десең өтірік айтқандай боласың. Екі оттың ортасында қаласың да, я сетевой ғой дейсің, ол маған сетевой дегенді айтпа, керек емес дейді. Ал енді кеше Дүйсенкүл ханым есімде, мен өзім шын айтсам бір рахаттанып қалдым. Себебі жаңағы телефонмен практически көрсетіп жатыр да, что это сетевой, естественно дейді да. Енді анандай голоспенен, анандай дауыспен, анандай тембрмен естественно деп айтқаннан кейін, оған енді қайттан анау телефонның екінші басындағы адам қайтып сұрақ бермейтін шығар деп ойлаймын өзім. Сосын
тағы бір нәрсе ұсынады. Телефонмен звонить етіп айтасай, бәрібір ертең естимін ғой. Телефонмен айтсай деген кезде, подруга, сен мысалға өзің үйіңде отырып парикмахеріңе, мен пәленшемін ғой, мен үйде отырмын, телефонмен маған прическа жасап бер деп айтасың ба? Ол қалай болады дегенде мысалға өзім таңғалдым. Оказывается, сұрағына өзіне сұрақ қойып тоқтатуға болады екен. Осындай техникаларды меңгермей болмайды екен. Бұл да үлкен тәжірибемен келетін нәрсе екен. Бұны әлі де үйренетініміз көп. Бұны үйренемін әлі Құда қаласа. Мынау үшінші кездесуден қорқу. Бұл енді өте қиын нәрсе. Бармай жатып ойланасың ғой. Қалай болады, не дейді, қараспан жауап кейде барғанша өзіңде бір шаршап барасың дегендей. Енді мен осы жерде бір қателігімді ол да болса кейіннен осы кезде барып біліп жатқан бір кездесуімді айтып берейін. Мысалы, мен осы Сәтбаев қаласында бір жақсы көретін үлкен ағам бар. Сонан науқастанып жүргенде бір тойда кездестім да, сосын денсаулығын сұрап осындай ауырып жүрмін деді. Сосын айттым, аға, мен де бір жақсы компанияға кірдім, жақсы көңілім бар, сізге өте көмектесіп. Бір жақсы көретін үлкен ағам бар. Сонан науқастанып жүргенде бір тойда кездестім да, сосын денсаулығын сұрап осындай ауырып жүрмін деді. Сосын айттым, аға, мен де бір жақсы компанияға кірдім, жақсы көңілім бар, сізге өте көмектесіп. Сізге керек ол дедім. Соны алуыңыз керек, ішуіңіз керек деп. Сосын ол не өнім, аты бар ма? Сосын айттым, атын айтпаймын. Мен шамалы айтуға болмайды, әкелмей кездесуге шақырып кездескенде барып айту керек деген миыма кірген ғой ол кезде. Сосын айттым, аға, оның атын айтпаймын, бірақ осы жақын шамада хабарласам дедім. Сөйтіп жүргенде вахтаға кетіп қалдым да, ол кісі операцияға түсіп қалыпты. Сосын мен вахттан келдім, ол кісі операциядан шықты деді. Соны телефонмен хабарласып жағдайын сұрап, аға, қалайсыз? Жағдайың жақсы ма? Қалыңыз жақсы ма? Жақсы. Сосын айттым, өткендегі анау өнім туралы айтайын, аға, соны алып барайын, сөйлесейік деп. Келсең келе ғой деді. Соны үйіне бардым. Сәтбаев қаласында мен телефон нөмірі болғанмен үйінің адресін білмейді екенмін. Звонить етіп үйінің адресін алдым, сонымен таксимен үйін тауып алып. Сонымен үйіне бардық. Енді әрмен қарай болған оқиғаны айта берейін, қалай болғанын. Бардым. Ассалаумағалейкум, алейкум салам, кәдімгі жеңгем екеу екен. Содан оба қайным келді деп шай қойды. Әңгімені соғып, жан-жақтың амандығын сұрап, кәдімгі қонаққа келгендей шайды ішіп алдық. Шай бітті. Сосын аға, өткендегі шаруамен келіп едім, ана бальзамды алып келдім деп, екі бальзамды стол үстіне қойды. Мынаны сізге ішу керек. Өткендегі айтқаным осы, ана бальзам, мына перфект люкс, идеальды люкс деп айтып жатырмын ғой. Жеңгем үшеуміз дастархан басында отырмыз енді. Бір кезде жеңгем тұрды, бұл бальзамды естігенбіз, ана пәленшенің әйелі ішкен екен, дымда көмек қылмапты деді. Сосын енді мен оған қоймаймын ғой. Көмектеспесе оған көмектеспеген шығар, ағама көмектеседі, мен біліп отырмын. Науқасына керек сол. Осыны алып ішу керек десем, жеңгем қоймайды ғой. Қайным-ау, бұл бальзамның бізге керегі жоқ. Мен қарағанда жаңа баласы қызметкер, әбедемі. Келінде қызмет істей ма, врач па білмедім енді. Сауатты қазақша айтқанда. Сол балдарым бізге не керек екенін біледі, солар біздің керекті дәрі-дәрмегіміз солар әкеледі. Біз басқа адамға сенбейміз, бізге керегі жоқ мынауың деді. Содан ағайға қараймын ғой. Ағайға қарасам, ағай жерге қарайды ғой. Сосын қанша жерден барған, әуре барған, қанша сөз шығындағанмын. Енді ол кісі қалайда ішсе пайдасы болатынын біліп тұрмын, бірақ көзін жеткізе алмадым да. Содан ағайға қарасам үндемегесін намыстанып жаңағы ағайға айтамын ғой. Енді мынау ол сөздің ұяттығы жоқ, қазақтың мақалы. Аға, қатын бастаған ел қараң қалады деген, сіздің не ішіп, не қоятыныңызды, денсаулығыңыздың мәселесін қатының шешіп беретін болған ба? Бір еркек даусың қалмапты ғой деп, сол жерде ағайға ренжіп, жеңгеге ренжіп, бальзамды пакетімен салып алып қайтып кеттім. Міне, бір кездесу. Бұл бір ғана кездесу. Енді сосын кейін ойланам ғой, қай жерден кәте кетті. Мен алдында ескерттім ол кісіге предварительно. Өнімнің атын айтқан жоқпын. Сосын алып бардым, сол жерде көрсеттім, сол жерде айттым, не болып қалды. Енді бар ойым, жеңгеме ренжідім, ойпыма әйелінің айтқаннан асамайды екен деп. Соны өткенде Дүйсенкүл ханым екеуміз, менің прямой спонсорым Дүйсенкүл.
соған айтам ғой, осындай болды, осыны разборка жасап көрейікші, мынау қай жерде кәте кетті десек, өзі мынау переговордың екі түрі болады екен. Біреуі бытовой дейді екен, біреуі деловой дейді екен. Міне менің бірінші кәтем, мен бытовой переговорға кіріп кетіппін ғой. Өйткені неге? Мен бардым да кәдімгі күнделікті үй арасындағы шаруа сияқты шайымды ішіп, әңгімемді соғып, басты мәселені кейінге қалдырып, кәдімгі қарапайым әңгімеге кіріп кетіппін. Екінші, мен жеңгем үшін барған жоқпын, ағай үшін бардым ғой. Ағайға мысалға енді кәтелікті енді біліп жатырмыз ғой. Жеңге шай қой, қайным келіп шай қойын деп тұрған. Жеңше шайыңды қоя тұр. Мен мына ағама келдім, ағамда шаруам бар, ағамна бөлмеге кеттік, екеуміз сөйлесіп алайық. Сосын шайды асықпай іше береміз ғой жеңгейдің қолынан деп, ағаймен жеке тет-а-тет сөйлесуім керек екен. Ол кезде үшінші әйелінің сөзі жүрмей қалуы мүмкін еді, өйткені мен көзін сол жерде оңаша жеткізгенмін деді. Бұл екінші кәтем екен. Сосын жалпы мынау промоушн деген бар, жақсы нәрсе. Спонсорға промоушн жасау, компанияға промоушн жасау. Бұл деген менің түсінігім бойынша жақсылығын көрсете білу дейді. Міне менің үшінші кәтем, менің келген осы сапарымның маңызын ағайға көзін көрсете алмадым да, мысалға бүйтіп те айтуға болады екен қазақшадан. Аға, мен сіздің үйіңіздің адресін білмейді екен. Бағана Сәтбаевқа келгеннен кейін сізге хабарласып үйді таппайсам, мен қаншама неттім осы. Әйтеуір сізге мынау керек болғасын, сіз үшін ғана осыны алып келдім деп, как-то значимость дейді ғой, жаңағы несін, мәнін, мағынасын, мен осы келу себебінің өзін оның алдында дардайып көрсете алғанымда, ол кісі ойланады екен. Бұл інім мен үшін келді ғой. Мен үшін мынау өнімін арқалап келді. Бұны ішуім керек қалайды енді. Бетін қайтармау керек дегендей ойда болады екен. Міне тағы бір кәтелігім. Сосын тағы бір үлкен кәтелік. Жалпы мынау сетевой маркетинг презентацияларда айтып жатады. Ешкіммен дауласпа, ұрыспа, таласпа, не спор, не доказывай деп жатады ғой. А мен отырдым осы жерде қызыл кеңірдек болып доказать еттім ғой. Бұл ішу керек, мынау жеңгеймен де жаңағыдай бір жерге қиқылдасып, ол болмайтын нәрсеге міне тағы бір кетем. Соның бартта ең басты нәрсе ағайдың көзін жеткізе алмадым. Осы өнімді ішу керек екеніне сонымен қорғайттым. Мінекей, мұның бәрі осының бәрі осы тәжірибесіздіктен жіберетін біздің жаңадан келген партнерлардың қателіктері екен. Осындай жаңағы кеткен қателіктерімді айтып сіздермен бөлісіп жатырмын. Бұны жаңағы бұл жерде тағы бір қателік бар, қосып айта кетейін. Бұны жаңағы осы кездесуге өте орасан мән берушілік дейді екен. Жаңағы слишком большое значение дейді орысша. Мен осы кездесуде, мысалы сол ағаймен барғанда өте қатты мән беріп, тым жоғары бағалап барғанмын. Өйткені осы ағай жазылмаса, ағай соны ішпесе, жер ауналып төңкеріліп кететіндей сезімде болып, жаңағы қатты күйін жоқ, олай қылуға болмайды екен. Бұны жаңағы алданған үміт дейді екен қазақша, орысша обманутые ожидания дейді екен ғой. Сондықтан ондай болады екен, мен оны жүрегіме жақын қабылдамауым керек екен. Бұл да бір орындалмаған жұмыс. Мұны енді сәтсіздік деп те қабылдауға болмайды. Бұны әр нәрседен, әр сәтсіздіктен мен тәжірибе жинап жатырмын деп, мысалға осы қателіктерді білгенде көзің жеткен кезде екінші оны қайталамайсың, өйткені бір мәрте көрдің ғой сондайды. Мұны жаңағы сондықтан да өте жүрегіңе жақын қабылдап, бітті қараспан, дүние қараңғалды деп қолды сермеуге болмайды. Өйткені әрбір сәтсіздігіңіз ол сіздің жинаған тәжірибеңіз екен. Сондықтан оны бір сәтсіз тәжірибенің бірі деп қана қабылдау керек екен. Сосын енді осындай түртіп алғанмын. Енді сондай тәжірибең, білімің жетпей жатқаннан кейін не істейсің? Оқисың, тренинг, презентация, семинар, событий деп жатады. Осылардан қалмайсың, үйренесің, білесің, жаңағы естисің дегендей. Енді осы соның соңына жүргенде мынандай тағы да осы жерде қателік жіберіп алады екенбіз біз. Бұның басты қателігі мына оқуға тым беріліп кету.
оқуға кіріп кетесің, ананың да кітабын оқисың, мынаның да кітабын оқисың, ананы да тыңдайсың, мынаны да тыңдайсың. Тыңдаудан басқа қолың тимейді. Білімге кірдің кітапқа. Бұл не? Бұл әрбір алған біліміңді практикада пайдаланбасаң, оның көк тиынға пайдасы жоқ. Іс жүзінде пайдалану керек екен. Біздің тағы бір жіберетін қателігіміз, ойбай мен үйреніп жатырмын. Мүмкін ол 2 ай үйренуі мүмкін, мүмкін 2 жыл үйренуі мүмкін ғой. Оқи берсең кітапта осылмайды. Неше түрлі жаңа коуч тренерлер бар, неше түрлі кітаптар бар. Сала-сала оның түбіне жету мүмкін емес. Керегіңді алып, мынау пайдалау деген, мынау менің қолымнан келеді-ау дегенді тәжірибеге пайдаланып көру керек. Мүмкін сәтті болар, мүмкін сәтсіз болар, бірақ тәжірибе әрекетсіз Алла тағала айтады, әрекетке берекет беремін деп. Сонда әрекетсіз ештеңе өнбейді. Мың жерден жаңа миың білімге толып тұрғанмен әрекетсіз болмайды екен. Бұл да бір қателігіміз екен. Практика жүзінде алған біліміңді, тәжірибеңді қолданып көрмеу мысалға. Сосын тағы бір мысалға бір үлкен қателік, бұл енді орны толмас қателік деп ойлаймын. Бұл мысалға сіз бір адамға айттыңыз, түсіндірдіңіз, көзін жеткіздіңіз дейік. Мүмкін соңында көп жүрдіңіз ба, ондай тәжірибе менде болған жоқ. Соңында пәленай жүру деген ондайға әлі менің тәжірибем жетпейді. Бір адамды жаздыңыз, дедіңіз, міне жаздым, контрактқа отырғыздым, байзамын алды, міне партнер болды. Тамаша. Сөйттіңіз да, бітті. Бұл адамды ұмытып кеттіңіз. Бұл адам қалды солай. Міне ең қатенің үлкен осы. 10 адам жазба, бір адам жаз. Сол бір адамды шамалы өзіңнің деңгейіңе, өзіңнің білетініңді үйретпей, бұл ең қателіктің үлкен осы екен. Бұндай жағдай менің басымда болған, өйткені мен Жезқазғанда тұрам. Қызылордадан бір 2 кісіні жаздым, жұмыстан босамадым. Менің 2 ара жақын емес дегендей. Бұл ең болмағанда жаздың ба, сол кісіге жауапты екенін сезініп, сол кісінің ең болмаса қасында 10 күн болып, сол кісілердің адамдарымен жұмыс істеп, басында өзің жұмыс істеп, білгеніңді үйретіп, білгеніңді бөлісіп, содан кейін сол жазған адамыңды сол сенің ісіңді қайталайтындай қылып, соны бір жобаға келтірмей тастап кету, бұл енді қателіктің ең үлкені болады екен. Бұл адам енді жоғалтып алуыңыз да мүмкін мұндай адамды. Мінекей. Осындай қателіктер. Сосын тағы бір мен ойлаймын, мүмкін дұрыс емес шығар менің көзқарасым. Кез келген адамды жазсам болды деп жаза бермеу де керек ау деймін. Өйткені бұл жаңа кейін әйтеуір команда болып жұмыс істеймін деген үміт болса, алдыңда үлкен мақсаттар қойсаң, өзің ұнатпайтын адаммен, өзің бір-біріңе сәйкес келмейтін адаммен жұмыс істеу өте ауыр болатын шығар. Мен мұны мысалға өзім былайша ойлаймын. Мынау көре салып бір-бірін, ойбай мен сені ұнаттым деп үйлене салады ғой қыз бен жігіттер. Үйленеді, сосын не болады? Аяғы көп ұзамайды, ажырасып кетеді. Өзің бір-біріңе сәйкес келмейтін адаммен жұмыс істеу өте ауыр болатын шығар. Мен мұны мысалға өзім былайша ойлаймын. Мынау көре салып бір-бірін, ойбай мен сені ұнаттым деп үйлене салады ғой қыз бен жігіттер. Үйленеді, сосын не болады? Аяғы көп ұзамайды, ажырасып кетеді. Себебі не? Себебі олардың алға қойған бірге бір мақсаты, мүддесі, ойы бір емес. Біреуі Қырымға қарап тұр, біреуі Сырымға қарап тұр, біреуінің ойында ана жақта, біреуінің мына жақта тұр. Сондықтан ол одан жақсы отбасы шықпайтын сияқты. Мынау менің бұл жеке ойым, мүмкін енді былайша сетевойда айтып жатады ғой, бәрін жаза бер, қайсысынан қандай лидер шығуы мүмкін, басқа шығуы мүмкін деп. Ол да дұрыс енді. Бірақ менің өзім жеке ойларым бүгін айтып отқан, басы жаңағы өзім жіберген қателіктерім. Әйтеуір сіздерге біреуіңізге болмаса, біреуіңізге пайда істей ме деген нәрсе мен айтып отқан. Сосын тағы бір нәрселер түртіп алып еді мына жерге. Айта берейін осы. Сосын мынау бір үлкен қателік біздің тәжірибеміз жоқтықтан ба, мына клиентпен диалог жүргізу қолдан келмейді екен. Мысалға, сетевой ма дейді, я сетевой. Ой, сетевой керек жоқ, білеміз дейді сетевойды. Бітті, сол жерден сөнесін. Ол ана тәжірибе
тәжірибесі бар сетевиктер болса, ол кісілер ал енді сұрақ қояды екен, сұрақ жауап деген жақсы нәрсе екен, өйткені оның ойын білесің. Ал сетевой туралы мен онша білмеймін, жаңадан келдім, сіз сетевой туралы не білесіз деп өзін айтқызу керек екен. Мысалға, ой, бальзам көмектеспейді деген болады әңгіме. Ой, ана пәленшеге көмектеспейді. Мысалға, ол адам ішті ме ішпеді ме сен білмейсің. Бірақ содан сұрау керек екен. Сіз өзіңіз ішіп көрдіңіз ба? Жоқ дейді. Енді кім ішіп көрді? Пәленше ішіп көрді. Ол қайтып ішіпті деген қандай дозамен ішіпті или қалай ішіпті, сондай сұрасаңыз, анау адам өзінің ештеңе білмейтін, амал жоқ мойындауға тура келеді екен. Сұрақ жауап. Осы техниканы біз меңгерсек, көп жұмысымыз алға басады ғой деп ойлаймын. Бұл енді бірте жаңағы тәжірибемен келетін нәрсе ғой, бәрі бірден болмайды. Өйткені біз сетевой маркетинг дегенді мен былайша ойлап жатсам, мына немен салыстырам. Келдің, шоферлік курсты оқыдың, табақтай праваң бар қолыңда, бірақ сен машинаға отырмағансың, рөлде отырмағансың, праваң бар. Енді бір күн машина теуі мүмкін, 2 күн машина шамалы тәжірибең жоқ, тормозы қайсы, кейде тормоздың орнына газды басып қоясың дегендей сөйтіп жүргенде, алыс жолға мысалға сіздің тәжірибесіз екеніңізді білсе, жолаушы сіздің қасыңызға шықпайды жолға. Неге? Өйткені ол сізге сенбейді. Көрдіңіз ба? Өйткені сіз мамандықты игерген жоқсыз. Мұның қыр-сырын білмейсіз. Сетевой да сондай ғой деп ойлаймын. Мысалға бас кезінде осындай адам сенбеуі осыдан болады, тәжірибең жоқ. Екіншіден қыр-сырын, техникасын білмейсің. Мысалға осылардың бәрі телефонмен сөйлесу әдістері, мына диалог деген бас кезінде осы Жезқазғанда күміс директор болды, Гүлмира ханым деген. Сол кісі айтатын, адамыңды алып кел, мен сөйлесіп берейін дейді. Сосын ойлаймын, ол неге мен әкелген адаммен сөйлесіп беру, мен әкелем, оны жаздырам ғой жерге деп. Жоқ, әуелі алып келіңіз, сосын мен сөйлесейін. Не іздеп келіп отыр ол? Өнім іздеп келіп отыр ма? Жоқ, бизнеске келіп отыр ма? Соны білу керек, сұрақ беріп, жауабын сөйту керек дегенде, мен кәдімгі ашылмадым. Оның шаруасына оның не іздеп келгенінде. Ол келді, жазылса болды емес болған деп, сондай бір, бұның бәрі білмессіз екен. Мысалға, оның түпкі мақсатын біреулер денсаулыққа келіп жатады, денсаулығын жөндейін деп. Біреулер мысалға бизнеске келуі мүмкін. Соның анығын біліп, сол бағытта жұмыс істесең, жұмысың өнімді болады екен. Бұл да тәжірибемен келетін нәрселер енді. Жалпы, мынау бизнестің 2 түрі болады дейді ғой өзі. Біреуі традиционный дейді, біреуі сетевой дейді. Кешегі 90-шы жылдарда развал союзы болған кезде, біз Бозторғай басына тұрып тұсына кеткен кезде, әркім өзгеріп кеттік қой. Сол кездерде традиционный бизнеспен мен 10-15 жыл айналысқан адаммын. Бұның қыр-сырын шамалы білем. Менің сол кезде түйген ойым, қазірдегі пікірім сондай. Традиционный бизнес деген бұл қасқыр бизнес. Өйткені сен конкурентіңді жеп қоймасаң, ол сен жеп қояды. Ананы құлатуың керек. Ол енді жасырын ештеңе жоқ. Қазір мысалы қарап тұрсаңыз, кезінде ашылған көп бутиктер, киоскілер, үйдің астынан ашылған киоскілер, магазиндер қайда? Жоқ. Неге? Өйткені акулалар, мысалы, үлкен супермаркет, гипермаркеттер, даже біздің Жезқазғанды айналдырған бір түйір біз жұмыс істеген базар бар. Базардың өзгәрі саудасы жоқ. Амал жоқ, бәрін бұзып, осы жақында үлкен супермаркет қып ашуға тура келді. Заманға сәйкес болмасаң болмайды екен. Ал енді мынау сетевой бизнес деген осы шамалы мынау оқып, араласып, көргеннен кейін менің көзім жетіп жатыр. Бұл жаңағы бүйтіп айтады екен. Бизнес человеческим лицом дейді ғой мынау. Адами бет бағыты дұрыс дей ма, сонда енді қазақшасын мен келтіре алмадым дегенде, бұнда анандай біріңді-бірің тапит етпейсің. Мұнда біріңді-бірің сүйемелдеп, біріңді-бірің жетелеп, сөйтіп біріңе-бірің көмектеспесең, ешқандай нәтижеге жетпейсің. Тек бір-біріңе жақсылық істеу, бір-біріңе көмектесу, бір-біріңе үйрету, бір-біріңе жақсылық тілеу деген мәселелермен ғана бітетін нәрсеге мен осынысына қызығамын осыны. Енді бұрынғы негатив ойлар болды, мысалға көп естідік. Ой, анау бір компанияға ма бір бәлеге кіріпті. Ақша салған екен, ақшасы жоқ, өзі жоқ, қырғын косякқа кіріп кетті деген. Рас, ондайлар көп. Сосын жалпы
Бұның менің түсінігімде сетевой маркетинг пирамида. Бәрі маған пирамида елестейді. Енді мына кейін жобалап әлде де менің білім асып бара жатқан ештеңе жоқ. Мен әзірге бар нәрсеммен бөлісіп жатырмын. Менің түсінігім бойынша пирамида деген мысалға сен бір жерге ақша саласың, ештеңе алмайсың. Мына ақшаны саласың, сосын артынан адам жазасың. Ол да система осындай сетевой болғасын, артынан адам жазу кәдімгідей. Онда да жаңа круг дөңгелектер. Сосын барасында не боласың соңында? Кәрімат боласың, кейбірден үй аласың. Ана бір жерден яхт аласың, ана жерден бірден аласың дейді да. Ауадағы арман ғой, былайша айтқанда. Қолыңа түсіп тұрған дүние жоқ. Енді мынау таза сетевой компанияларда бұл жерде дәл енді глобал тренд алсақ біздің, мен 42 мыңға жазылсам, мен ештеңеден ұтылмаймын. Өйткені жұмыс істемей қойған күннің өзінде де мен күреп ақша таппай қойғанда да мен мысалға өзім жұмыс істемесем, өзің әрекет істемесең ештеңе де болмайды. 4 бальзамды алдым ғой. 4 бальзам менің 3 айға жетеді. 3 айда менің денсаулығым өте жақсы болады. Өзгерістер көп болады. Сондықтан сетевой маркетингке деген көзқарасыңды өзгертпей, бұл жалпы әр нәрсе уақытында ғой. Мысалы сотовый телефон дегенді біз түсінбейтінбіз. Қазір амал жоқ. Міне қазір сотовый телефонмен алдарыңызда уже пікірлесіп, пікір алысып сөйтіп жатырмыз. Сол сияқты әр нәрсе уақытында бұл 21 ғасырдың мамандығы ғой деп ойлаймын. Мен мысалы қазір ойлаймын, мен шылқыған бай адам емеспін, қарапайым адаммын. Балдарым өсті, үйленіп, жайлы болғандар бар. Бәрібір адам пенде болғасын ойланады ғой, 60-тан астық. Біз не қалдырдық балдарға деп. Не тастап бара жатырмыз деп. Менің жаңағы олигарх емеспін, нефтяной магнат емеспін. Жаңағы үкіметтің басында отырып байып отқан адам емеспін, депутат емеспін дегендей. Мен ойланам, не тастап кетіп бара жатырмын. Зәулім үйім жоқ. Алдына салып берген малым жоқ, ақша қалтасын толтырып берген ақшам жоқ дегендей. Сондай пенде болғасын ойланасың. Қалай болады болашағы деп, заман біртүрлі деп тағы ойланасың. Сол кезде мен қазіргі ойым, шын айтқанда, мен осы балдарыма осы сетевой маркетинг бизнесті үйретіп кетсем деймін. Тем более қазіргі менің компаниям, шын айтқанда, бұл компанияға өте, мен бірінші компаниям бұл кіріп тұрған. Бірақ бірте, анау адам әуел дос боласың, сосын бар махаббат оянады дегендей, менің қазір махаббатым оянған компания. Себебі неге дейсіздер ғой, бұл адамға не? Бұл адамға ең басты байлық, денсаулық. Денсаулық болмаса байлығың да басқаң да керегі жоқ. Сізге керегі денсаулық. Денсаулық береді ғой. Адамға сіз не ұсынып жатсыз? Сіз денсаулық ұсынып жатсыз. Сіз зиян ештеңе ұсынып жатқан жоқсыз. Міне, мынаны іш, ауруыңнан жазыл, мына көмектеседі. Пәлен жылға ауруыңнан жазыласың. Мысалға, одан артық не керек адамға? Одан қалды, дені сау болғасын, сен тұрмысыңды жөндегің келеді, бай бақуатты болғың келеді. Тағы не ұсыныс отырсын? Міне, мына жерден егер жұмыс істесең, еңбек етсең, ақша табасың. Міне, бай бол, бақуатты бол, жалтақтама, үкіметке де, ағайын туысқа да, ешкімге де жалтақтама, ешкім алдында назарың пәс болмасын деген осындай жақсы нәрселер ұсынып отқаннан кейін, мен бұл компанияға өте шын айтқанда ғашық болып келе жатырмын. Мен басында келген кезде анандай анау несінде құрал дейді ғой, журналда бар. Мы создаем сообщество счастливых, богатых, щедрых дегенде мен оны жаттағаным жоқ, бірақ енді жоқ. Дәл сондай меняющий мир к лучшему дегенде мен ойлайтын, баяғы енді жасасын коммунистік партия, халықпен партия бірге дегенде сондай бір кезекті ұран деп мен вообще мән берген жоқпын бұған. Жоқ, олай емес екен. Біздің компанияның ұсынып тұрғаны денсаулық екен. Щедрый, жомарт дейді. Счастливый, бақытты, меняющий мир. Өмірді к лучшему. Өмірді жақсы жаққа өзгертетін қауым құру екен мақсаты. Бұдан артық адамға не керек? Адамзаттың арманы осы бірін-бірі жемейтін, бірін-бірімен соғыспайтын, бірімен-бір тату өмір сүретін, бәрі өзін бақытты сезінетін қоғам құру ғой. Енді бұл компанияның мен даже мына ұранның өзіне ғашық болып келе жатырмын. Міне, осы компанияға мен балдарымды ақырындап тартып жатырмын. Жазылып жатқан кісілер де бар енді. Мен жұмысты әлі қатты бастаған жоқпын. Жұмыс істеймін, өзім қолым тимейді деген сылтау ғой, бірақ
бірақ ойым өзгерді. Адам өзін, мына мен өзгерту керек қой, бұру керек бет бұрыс. Сонда бәрі болатын сияқты. Енді кейде күлкілі де шығар. Но үйде кешкілік балдар бар, немерелер бар. Отырыңдар, мен кәр презентация өткізем деп, үйде жаңа тақта не бар ғой енді. Содан отырып алып презентация өткізем. Әйелімді сен де отыр мына жерде деп жаңағы. Мүмкін ол қанша әсер етеді оларға, қанша санасына құйылады, оны уақыт көрсетер. Бірақ әйтеуір осындай жақсы жолды көрсетіп кетсем деймін. Қазір мына өзі бар ғой өмірде. Адамға балық берме, қармақ бер дейді. Сосын мынау қазақта мақал бар жақсы. Әкенің малы балаға мал болмайды дейді. Мен мүмкін тапқанда да ол мүмкін оларға сіңбейтін шығар. Ол өйткені әкенің малы. Ал кәсіпке үйретіп кетсең, бала шағаңды, ертең болашағына сенімді болып кетсең, бұл дүниеде ата-ананың бұдан асқан арман жоқ шығар деп ойлаймын. Міне менің бүгінгі сіздерге айтайын деген қысқаша осы. Айтпақшы уақыт болса, мен жаңағы айттым ғой, результат алдық деп. Жаңағы 2 мәрте неге түстім дедім. Қазір мен сосын жүрегім соғатын, кейде керілептін де ойнатын тұғым, жүрегім қысып атап, оны енді айта қоймайсың ғой, әйеліңе балашағыңа осындай батырым деп іштен тынып жүресің. Қазір енді жүрегім қайда, ұйқы бездеген қаяқты екен, мен оның бәрін ұмытқаныма көп болды. Бұл бір өз басымдағы енді. Сосын енді әйелінен алынған результат бар ма, варикозы кеткен, оны да бүйрек ауыратын, оны қойған дегендей, майда айта беретін, көзге көрінбейтін науқастар бұл енді. Ал енді менің басты алған результатым, менің немерем, жиен немерем, көзі кеміс болып туды. Туған кезде көзін бүйтіп етсең, көзі селт етпейді. Содан қызым айтам, балам мынаның көзі көрінбейді, докторға көрсетші дедім. Докторға көрсетіп еді, бір көзі көрмейді деп, содан айдап қайда барамыз, соның неден интернеттен іздеп Алматыда бір клиника бар деді. Тек қана балдардың осындай жас бөбектердің ғана көзін емдеумен айналысады деп, соған немерені алып бардық. Профессор екен, фамилиясын ұмытып қалыптырмын. Соған көріп, бір жақ көзі 20% көреді екен, бір жағы көрмей, бір жағы 40 екен деді. 35 па, 38-40 деді. Сонымен емді бастады. Сонымен сол профессорға 3 рет бардық. Сосын қанша дегенмен айлыққа жұмыс істеп жатқан адамбыз, үлкен бай бақуат емеспіз дегендей. Сонымен қиындау болса, қызым айттым, балам осы Алматы ауыр болып тұр. Оның тағы бір уколы 18 мың тұрады екен. Бір жаңағы салатын, көзіне салады ма, бір еңлап, өте қымбат укол екен, соны салу керек деді. Соны салғыздық. Бір курс, сосын айттым, қиын болып жүр балам. Ыңғайы келсе, мынау Қарағандыға апарып көрсетші, бұяқтың да медиктері мақтайды ғой елді. Сонымен сол жаққа апарып көрсетіп жүрді. Енді ең соңында не болды деңіз? Ана жаққа апардық, мына жаққа апардық. Ең соңында баланың көзі көрмейді, бір көзі таза бітті, екінші көзі 20% қана көреді. 5 жаста Қарағандыда не бар екен? Соқыр балдардың мектебі, интернаты бар екен. Соған әкеп баланы өткізесің 5 жасқа келгесін деді. Бұл деген ата-анаға үлкен уайым ғой, стресс. Өйткені ол балаға үй керек, жұмыс керек ояққа. Оның бәріне қаражат керек. Сосын бала аяқта интернетте жату керек. Қалай болады деген уайым болды. Мен сол кезде бальзам ішіп жүргенмін. Сосын енді жаңа презентация келгенде әркімдерден сұраймын ғой, осы спонсорымнан сұраймын, көмектесем екен деп. Сосын бір кісілер ақыл берді маған. ютубта осының результаты дегені бар, Global Trend компания результаты дегенді кіріңіз, көріңіз сояқтан деп. Содан телефонға кіріп алып интернеттен іздеп, аурулардың аттарын мен біле бермеймін, бірақ менің іздегенім жаңа баламның диагнозы. Колобома радужки деген. Қарашық жетілмей қалған ба, ақшық жетілмей, оны түсіне бермеймін, бірақ әйтеуір көзі жетілмей туған. Содан Улан-Удэ қаласынан бір әйел жазған екен, менің сол немерем қатарлы баласының көзін бальзаммен көмектесті деп. Сосын алдымда қызым айтам ғой, балам мынау көмектесіп мынау результат бар екен. Аны оқыш, осының көзіне тамызып көрсек қайтеді деп едім. Жоқ папа, өзі соқырып атқан көзі құртасыз, керек жоқ деді. Жарайды дедім. Сосын жұмысына кеткен кезде әйелмен ақылдасам ғой. Ол жұмысына кетті, мынаны көрейік. Әуелі маған көрейік дедім. Жасырған жоқ, айттым, менің бір көзіме тамыз әуелі. Бір көз кетсе, бір көз қалады ғой.
бір басқа бір көз жетеді деп бір көзге бір күн тамыздым, ашыды. Сосын ойылып қалған жоқ. Екінші күн айттым, екі көзге де тамыз деп. Сөйтіп 2 күн тамыздым, көзім ойылған да жоқ, ештеңе қылған жоқ. Басында ашиды екен, сосын айттым, енді бала ғой, бұған шамалы сумен араластырып тамызайық деп, содан балаға тамыза бастадық. Мен тамызам, немерем әкеп қасыма жатқызам, о атамен екеуің тамызасын деп тамыздық. Сөйтіп 1 айдан ба, 1,5 айдың кезінде қызым көріп қойды. Содан папа не себебіз көзін құртатын болдыңыз деп, жаңағы ойбайын сабатыр ғой. Сосын айттым, балам сен ренжіме, көзі ойылмайды да ештеңе де болмайды. Осының пайдасы болмаса зияны болмайтынына мен сеніп тұрмын. 1 айдан асып кетті, біз сені жасырып қойып жүрміз дедік. Сонымен не керек, ана баланы көзі көрмейді деп инвалидке шығарып жүрген, жаңағыдай 5 жастан кейін ақ білесің деген, 3 ай сайын жаңағы квотаменен Қарағандының врачтарына барып тексеріп тұрады екен. Содан сол как раз квотаға баратын уақыт келді, примерно 2 айдан кейін ба, 2,5 айдан кейін ба, Қарағандыға кетті, баланы алып елеңдеп хабар күтіп отырмыз ғой, не болар екен деп. Содан ертеңіне түсте звонит етті, папа шүйінші. Көрмейді деген көз 20%, көреді деген қыз жаңағы түсіп кетті 20% кетеген, көз 40% қайттан көретін бопты. Алдында -9 очки берген. Мына очкиде -9 керек жоқ, -6 беріңдер деп. Сонымен міне менің алған колоссальный результатым осы ағайындар. Былайша жеңіл желпі жаңағы жүрек ауыру, ұйқы безі деген мысалы өз басымдағы аурудың біреуін ауырмағандай бүйрексізді сырқайтын әркім басында болады ғой, жас келгесін әртүрлі науқастар. Оның біреуде жоқ. Әшейін бравада емес, мақтаншылық емес. Қазір мысалға мен ауырдым ба деген ой келіп шықпайды. Міне менің бүгінгі айтайын дегендерім осы. Сосын жалпы айту жаңағы мынау бірінші шығуым кем-кетігіміз болып жатса, кешірім сұраймын сіздерден. Біреулеріңізге пайдасы тиіп жатса, оған риза болар едік. Сосын жалпы мынау қазақ айтады ғой. Қазақ айтқанда мына бір өлең жолдарымен аяқтап жіберейін, айып етпесеңіздер. Бұл дүниенің болады әркез сауабы мен обалы. Өмір деген бумеранг, қайта айналып соғады. Елге істеген жақсылығың еселеніп бір қайтар. Амалыңнан ниетіңіз биік тұрсын жоғары деп, ниеттеріңіз амалыңыздан биік болсын, амалдарыңыз әрекетіңізге сай болсын, оразаларыңыз қабыл болсын, әрқайсысының отбасыларыңызға амандық, денсаулық, істеген кәсіптеріңізге сәттілік тілеймін. Осымен мен болдым ағайын. Тыңдап көңіл қойғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.